Құрметті көрермен, тікелей эфирдеміз Таң Шолпан. Енді білесіздер, Қазақстан ұлттық телеарнасы әрдайым өздеріңізге неше түрлі жобалар, неше түрлі телехикаялар міндетті түрде ұсынып, сыйлық жасап отырады. Мысалы, 21 мамырдан бастап Дара интеллектуалды бәйгесі шығады. 20 июльден бастап жүргізушілер Ерғанат ағамыз бен Алла Гаврина. Еліміздің түрлі өңірлерінен жоғары оқу орны студенттері келіп, біліммен, логикамен бақ сынасып сайысатын болады. Ендеше біздің ұлттық арнаның жобаларын өткізіп алмаңыздар. Я, олай болса Астана қаласына арнайы осы Дара бәйгесіне қатысушылар келді. Тиісінше біздің студиямызда. Ал, қарсы алайық, келіңіздер, қош келдіңіздер. Арнайы Алматы қаласы мен Қызылорда қаласынан келген біздің қатысушыларды. Дара интеллектуалдық білім сайысының қатысушылары, қош келдіңіздер. Оңтүстік студенттері келді. Қош келдіңіздер. Қане түрлетіңіздер. Келіңіздер, ортаға қарай көте беріңіздер. Қане түрлен жол берейін. Алай. Қайырлы таң. Келіңіздер. Көңіл күйлеріңіз қалай? Бірден, жақын отырыңыздар. Екіге бөлінеді. Алматы қаласы. Бірден сайыс бастайсыздар ма? Бірден сайыс бастайсыздар ма? Көңіл күй қалай? Бәрі жақсы ғой. Керемет. Ой, Алматы қаласынан қай команда келді? Қазақ ұлттық қатысы. Сіздер, иә? Ал сіздер? Қорқақ жастары. Ой, тамаша. Команданың аты? Қорқақ жастары. Аха, сіздерде? Біздің команданың аты Айханым. Өзінің тарихы бар. Керемет топтан аты. Ал сол керемет топтың атын бізді таныстырып кетіңіз. Біздің топтың аты қалай қойылды? Себеп Айханым деп қойған себебіміз бізде ай деген интеллект деген мағынадан алдық. Ал ханым, яғни тек қана қыздар оқитын университет болғандықтан, ханымдар деген мағынада екеуін қосып, интеллектуалды сайыс болғандықтан Ай ханым деп алдық. Және де Ай ханым деген бізде Шоқан Уәлихановтың әжесі болған. Сол күннің сол кісінің есімін де алға тартып отырдық. Тамаша. Ал сіздердің Я микрофон қайтарыңыз. Біздің команданың аты Қорқыт жастары. Неге десеңіздер, біздің командада жастарға өте қатты жақсы мүмкіндіктер ашылған. Жыл сайын университет аралық, болмаса халықаралық дәрежеде семинарлар, форумдарға біздің ректорымыз Бейбіткүл Сәрсенханқызы жіберіп отырады. Сол себепті біздің болашағымыз жастар болғандықтан Қорқыт жастары деп алдық. Оның ішінде Қорқыт университетінде оқитын болғандықтан. Және осы жерге осы жылдың ішінде көптеген жарыстарға қатысқан. Мысалы мына кісі археологиядан университет арасында бірінші орын алып келді. Мен мысалы география мұғалімдерді даярлайтын сол жарыстан орын алып келдім деген сияқты. Біздің қасымызда жүрген Жанар Беймұратқызы деген жетекшіміз бар, қазір келмей қалды. Сол кісі жастарға өте жанашыр, жаңағыдай қолдау көрсететін кісі. Біздің барлық жарыстарда командалық атымыз Қорқыт жастары негізі. Тамаша. Дара интеллектуалды студенттер арасындағы бәйге. Алғашқы осындай жарыстардың бірі десек те болады. Жоба несімен қызық, жоба несімен ерекше, жоба несімен қиын. Осы жайында өздеріңіз айта кетсеңіздер. Мен айта кетейін. Жоба өте керемет дәрежеде өтіп жатыр. Түрлі университеттер, түрлі Қазақстандағы танымал білімді оқушылар бір жерде топтасып жатыр. Өте қуантарлық, себебі алдағы уақытта білімді оқушылар бірімен танысып білісіп болса, жаңа жобалар, жаңа проекттер туады деп ойлаймын. Дұрыс айтасыз. Әртүрлі салада интеграциялар болады. Сол жағынан өте қуантарлық. Мысалы, кешегі болған эфирлерде мен өзім көптеген жаңа таныстар таптым. Әлеуметтік желіде ары қарай жалғастырып таныстығымызды алдағы уақытта жаңа бастамалар жасайын деп жатырмыз кейбіреулермен. Сол жағынан плюс жақтары сол деп ойлаймын. Студенттермен бірігіп отырып, алдағы уақытта үлкен жобалар жасаудың алды дейсіздер ғой. Ал қыздар өздеріңіз? Жалпы негізі студент аралық қана емес, университет аралықта қарым-қатынасқа жақсы болып жатыр да. Неге? Мысалға біз Алматыда жүріп, қанша үлкен ұйымдар бар. Мысалға біздің команда капитаны волонтерлар лигасының капитаны болған. И кеше жарыста тағы да бір басқа лиганың адамын мысалға көріп жатыр да. И Алматыда солай қатынас болмаған, осында болып жатыр. Одан бөлек негізі Дараның қызықшылығы ол сол студенттердің процестегі бір-бірлерін бақылауы, сол процестің барысындағы мысалға студенттер оқуға түскеннен кейін мысалы әркім өзінің саласын ғана қарап кетеді ғой. Политолог политологты ғана политологияны, то есть әркім тек өзінің несіне ғана бағытында ғана қалып жатыр да. Ал кеше барлығы мысалға ол саясаткер болсын, тарихшы болатын болсын, ана жерде сұраққа жауап беруге ұмтылады дағыны басқа салаға қарай, қай сала өтімді, қай салаға дұрыс жауап беру
бере аламыз деген сияқты. Сол жағын қарап жатыр. Яғни студенттердің басқа қырында ашып жатқандығымен қызығы ерекшелігі сода болып тұр. Дара бәйгесі 12 бағыт. Яғни нақтырақ айта кетсе, кино бағыты, математика, физика дейді, әдебиет дейді, дәстүр, топ мүшелерін алған кезде осы нақты бір бағытқа осы жауап береді деп алдыңыздар ма? Жоқ әлде топ мүшелері әр қайсы әмбе бап па? Е, осыған жауап беріп кетейін. Мысалы, бір топта 6 адамнан. Бізде Қорқыт жастар командасында 6 адам, 6 түрлі саланың майталмандары деп айтсақ болады. Сол салаға өздері арнаған. Мысалы, Қазбекке мен сөз кезегін берсем, осы тұрғыда. Археолог жігіт. Бар, есімім Қазбек. Бізде топта мүшелерін таңдалған кезде енді әр институттан алды. Мысалы, өзім тарих мамандығынан, яғни археолог. Тарих мамандығынан бізде Аяжан өнер жағынан, Ерекен, Ерасыл, бұксы география жағынан әртүрлі саладан қамтып, яғни бір керемет топ шығарып берді. Өзіміздің жетекшіміз Шанар Бимұратқызына сол үшін алғыс білдіреміз. Осында тектен-тек таңдалмады. Яғни кешегі Ерхан атағамыз айтып отқан секілді, университетіміздің балқаймақтары таңдалып отыр деген секілді. Жалпы тектен-тек таңдалмады. Дұрыс. Ал қыздарда топ мүшелері қалай таңдалды? Біздің топта жан-жақты барлық факультетті қарастырдық. Ең мына кісінің сөзіне қосыламын. Яғни балқаймақтарды таңдап алдық. Және де бос кезекте мен сөзді өзімнің команда мүшем Жұлдызға бергім келіп тұр. Ал Жұлдыз ханым. Біздің универ Алматы қаласы бойынша Қазақ ұлттық қыздар педагогикалық университеті болғандықтан жалынды жастардың жайнап тұрған гүлдердің отаны десек болады. Яғни біздің универ сан түрлі жағынан жан-жақты дамыған. Яғни біз тек қана бір бағытты ғана алып жүрмейміз. Біз түрлі саламен, яғни ұлдарға айтады ғой, жігітке жету өнер де аз дейді. Ал бізге оның өзі аз етіп, біз түрлі жақты қамтимыз. Яғни біз өз мамандығымызды ғана емес, түрлі жақтармен әлем болсын, Қазақстан болсын барлығын қамтып, дамып келе жатқан жастармыз. Сондықтан осы университетімізден топымыздың 6-сы гүлдері таңдалып алынды. Мен қоса кетейінші, негізі біздің қыздарда ориентир белгілі бір бағытқа болған жоқ. Бізге 12 ұяшық берілді. Қандай ұяшықтарын келетін екен, яғни белгілі болды қай сала 12 сала. Алайда біздің қыздардың, мысалға, және дефектолог, мен психологпын, екеуміз мысалға басқа жаратылыстану ғалымдарына жоқпыз. Алайда Жұлдыз бен тағы да Ұлдана деген қызымыз бар. Қарақат пен Ұлданамыз физмат, ал Жұлдызымыз география. А бірақ бізде биология. Бірақ мысалға география жоқ біздің ешқандай арамызда, бірақ географияның барлық сұрағына жауап беріп, қарсылас команданың кіндіде жауап берген нәрсе болды да. Яғни бұл ориентир логика емес, біздің біліміміз бар. Яғни ол нәрсе жаңа да айтып кеттім, осы студенттердің басқа бағытта да қарауына мүмкіндік берді деген. Біздің қыздар, жалпы біздің университеттің қыздары өте тапқырды. И тапқырлықтарын осы жерде көрсетті, белгілі бір осы сала болады, осыған жауап береміз деп андай бағытталу болған жоқ. Тамаша. 12 сала туралы айта кетейін. Жалпы біз 6 топ қатысушысы, 6 түрлі мамандықта оқығанымызбен жаңағыдай семинарлар, форумдар көп өтеді дедім ғой университетте. Мысалы, бізде Асқар Жұмаділдаев Қазақстанда математик, біздің Қызылорда қонаққа келді университетке. Біздің математикаға түк қатысымыз болмаса да, соған бардық. Университет өте қатты қызықтырады жастарды. Сондай әртүрлі саланың белгілі тұлғалармен танысуға айтады ғой, адамға білім ешқашан көптік етпейді, қандай білім болса да. Қазбек мырза айтып қалды, өнерлі балаларды талып келдік деп. Негізі Дара осы бәйгесінде өнерді де көрсетуге мүмкіндіктер бар, яғни ән, би деген секілді өнерді көрсетуге мүмкіндік болды ма өздеріңізде? Өнер туралы сұрақтар болды. Ішінде бізде Аяжан осы өнер майталман, бізде сыр елі, жыр елі деп айтады ғой. Оның үстіне ән шашу болмады, бірақ осы студияда ән шашу болса деп. Ал Аяжан, мен ең бірінші айтып өтсем, біздің университетте жалпы 24 ұйым жұмыс жасайды. Соның ішінде ең бірінші айтып өтетін осы Домбыра Думан ұйымы және де Сырлы Қалам деген ұйымдар бар. Әрине, бұл Домбыра Думан ұйымы өзі аты айтып тұрғандай, жастарды домбыраға баулу, соның ішінде ұйымның жетекшілері мына біздер. Және әрине бізде тек талап жоқ, тек
домбыра мамандығында ғана оқитындар деген талап жоқ. Университетте қандай домбыра қызығушылығы бар студенттер бар, соның барлығын біз шығармашылығын дамытамыз, көптеген жұмыстар жүргіземіз. Және сырлы қалам деген ұйымда өзі атайтып тұрғандай қалам, яғни бұл ұйымда ақындар жұмыс жасайды. Және сонымен қатар Қызылорда қаласының атын көкке көтеріп жүрген осы біздің айтыскер ақындарымыз осы ең бірінші университетте осы сырлы қалам ұйымында тәлім тәрбие алған, сол жерден өздерін шыңдаған деген сияқты. Және сонымен қатар, жалпы осы дәстүрлі жыр мамандығы мен бұл дара сайысында бұған дейін негізі өнер, жыр, осы термешілер байқауына шығып жүрген. Және бұл жарыстың ерекшелігі мен үшін білім жағынан шыңдала түстім деп айта аламын. Соның ішінде бізде осы дара сайысында ұяшықтарда музыка деген тақырып болды, әдебиет деген тақырып болды, яғни өзіме жақын. Сондықтан да мені таңдап алды осы іріктеу кезінде. Тамаша. Және осы ең бірінші біздің университетте 1991 жылы Алмас Алматов ағайымыз, профессор ағамыз осы Гоголь атындағы ең бірінші халық әні кафедрасын ашқан еді. Бірақ қазіргі таңда бұл Қорқыт Ата университетінде дәстүрлі жыр мамандығы деп алынады. Бұл жерден жалпы мен айтып өтсем, осы тұрғыда алды аға әпкелеріміз ғылым кандидаттары, одан кейін Қазақстан Республикасының білім Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткерлері осы біздің шаңырақтан тәлім тәрбие алған. Енді сырға барып жыршымын деме, арқаға барып әншімін деме дейді ғой. Соның дәлелі ретінде мен осы жерге... Арнайы Қызылордадан қонақ кәде алып келдім дейсіз ғой, иә? Ал. Бұл аспаппен, иә? Тамаша, бұл аспаппен. А, домбырамен алып келдім, тамаша. Енді ең бірінші өзім орындайтын шығармамды таныстырып өтетін болсам, ұстазым Руслан Ахметовтың осы қасиетті сыр елімін атты арнау термесі бар. Соны орындап берсем, қабыл алыңыздар. Сыр бойынан өткен талай саңлақ сүлейлерді жүрем әр кезі шадымап. Сырдың елі, шырдың елі атанған құтты мекен бізге қара шаңырақ. Ер туғызған елге қорғандарында анадан деп айтам әппәға арымды. Қызы сәнім ұлыдарын төгілген о жаратқан көпсің осы бағымды. Сырдария самалыңмен толқыттың, жырдан ұя салдың дағы шалқыттың. Күңіренген қобызынан күй төккен, қасиетті мекенісің қорқыттың. Қорқыт баба әлемге аян есімі, қобызының қоңыр шыққан қош үні. Қасиеті жоғалмайды халқымның, күймен балқып тербетілген бесігі. Арысты сыр, күрішті сыр бағасқан, еңбекшелдің салтанаты ешарасқан. Байқоңырым бар әлемге әйгілі, көзін тіккен төрт күлдіне көк аспан. Айдың дарал шағаласы шарқырған, несібесін аямаған халқымнан. Сүйіншілеп жырдан шашу шашайын, арал арым толама деп нар толған. Бүгін міне өркендеген сар елім, әнге толы, жырға толы жүрегін. Күннен күнге дами берші қарыштап, өн бойыңды жырға қосып жүремін, жүремін. Нағыз қазақ қазағымыз, нағыз қазақ домбыра қонақ кеде алып келгенімізге біз алғыс білдіреміз. Енді бәйгенің алдын өздеріңізге кішігірім бір сұрақ қойып жіберейін. Енді бұл жай ғана әзіл үшін, бірақ кімнің зерек екенін біз
bilmemiz gerek. Al, tüye bar jok 30 jıl ömür süret. 30'a gelgen tüye 31'ge tolsa ne bolada? Ölet. Jok. Bura bolada. A? Bura. Jok, bura da olmay. 30'a gelgen tüye 31'ge gelse сұрақ былай болды. Бұл жерде сізге тек 30 жыл өмір сүреді деп өзіңіз айтып кеттіңіз. 31 жылға жетпейді, тек 30 жылдан кейін жоқ. То есть 30 жылға дейін. Жоқ. 30'ға келген түйе 31-ге келсе, 31 жастағы түйе болады ағайын. Келесі сұрақ. 4 адам, 2 ит, 6 тауық бір қол шатырдың астында. Қайтсе су болмайды. Бір-бірінің астында тұрса. Жаңбыр жаумаса су болмайды. Тамбур жалмаса, я. А, бели бүкір алысқа түкір ол не? Мылтық. Мылтық. Жоқ. Бір тегін мылтық. Жоқ. Бели. Бели бүкір алысқа түкір ол. Ол адам болуы мүмкін. Жоқ. Сөз. Жоқ. Ол жұмбақ. Төртіншісі. Жазда да жасыл, қыста да жасыл ол. Шаша? Шаша? Жоқ. Бір жерде ол. Жасыл түс болуы. Менің костюмім. Жақсы, рахмет. Енді білесіздер, капитандарға осы жерде сұрақ қояйын. Дайындықта өте жақсы белсенді болуы мүмкін студент. Бірақ дәл қазір бәйгеге келген кезде, камераларды көрген кезде қысылып, қорқып қалуы да мүмкін. Сондай кезде қалай шабыттандырасыздар? Осы жерде мен айта кететін болсам, жаңа айтқым келген. Осы Дара деген интеллектуалды сайысқа біздің ерекшелігіміз Орта Азиядағы Дара университетіміз біз. Тек қана қыздарды оқытатын. Сондықтан біз ойлаймыз, тек осындай Дара деген интеллектуалды сайыста жеңіске жетеміз деп, себебі біздің ерекшелігіміз де жан-жақты, камераны көрген кезде қорықпайтын, сайыстарға шығып жүрген дебатер, өз алдына барлық жарыстарға шығып жүрген, ән айтып жүрген, интеллектуалды Атыраудағы болып жатқан сайыстарға барып жүрген қыздарды да жинады. Оған университет басшылығына рахмет, іріктеуден өткізген. Яғни біздің университетіміздің басшылығына бізді қолдап отырған, яғни басшымыз Гүлмира Амирханқызына да алғыс айтамыз осы жерде. Және де осы Дара интеллектуалды сайысын ұйымдастырып жатқан ұлттық телеарнаға да өз алғысымызды білдіреміз. Себебі осы сайыстың арқасында жан-жақты өзімізді дамытып жатырмыз. Камераның алдында қорықпауға да үйретіп жатырмыз өзіміздің студенттерімізді. Мен камерадан қорыққан кезде өзімнің команда мүшелеріме шабыт беремін. Қыздар, ешқашан өз-өзіңіздің көңілдеріңді түсірмеңдер. Бұл сайыс ең соңғы сайыс емес. Бұдан кейін де қанша сайыстар бар. Ең бастысы біз командамыз, бір командамыз, бір-бірімізге қолдау білдіріп жүрейік деп, солай бір-бірімізді шабыттандыра жүреміз. Мен жауап бергенде, қалай шабыттандырасыз деп тұрсыз ғой. Бұл жерде телесайыс болғандықтан, бұл жерде бақшабам, бапшама деген әңгіме ғой енді. Мен егер білмейтін сұрақ келіп қалса, командамның көңіл күйі түсіп кетсе, мен енді капитан алған кезде жетекшілер барлық адаммен жеке байланыс жасай алатын сондай адамдарды таңдап алады негізі. Мен осы кісілердің барлығын танимын бойынша, өмірде араласамыз. Сол үшін қалай тіл табысуға болатын, қалай көңілген көтеруге болатын білем. Әзіл айтып болса да көңілген көтеріп берем болайынша. Негізі капитанның сыртынан бақылаған адам ретінде мен айтайыншы. Негізі өзім психология мамандығы оқимын. Адамды бақылау менде андай автоматты түрде жүреді. Бірақ жанияның біздің топқа ең бір керемет несі, қолдауы ол. Мейлі сұраққа жауап бере алмай қалайық, тұрады да қыздар мойымаймыз. Болды, ештеңе алмайды, өтіп кетті, бұйырғаны. Ол олай болу керек болған, болды бітті. Андай, бізге уақыт та жоқ, мүмкіндік те жоқ. Андай, өзің қайғымыңа батып отыратын қыздар жиналамыз дейді. Оперативность, өте оперативті түрде қыздарды жинақтау жанияның бойында бар. Бұлай сөзінен де байқап отырған шарстар нықты қыздар болды. Бір сөзі болды, айтады, шешет бітті. Тамаша. Қазақта бар ғой, басшы жақсы болса, сол елдің дамуы көркенуі жүреді деп. Біздің топ командамыздың басшысы өте жақсы, яғни бізді жетелеп, жігерлендіріп тұрады. Қыздардың барлығын ментор сен атайын деген қыздар. Соның бәрін бір неге ұстап отырған басшымыз керемет. Бізге қатты сендердің барлықтарың лидер қызсыңдар, барлықтарың қайтып не істейді екен, біз ертең бәрін басып кетпеңдер деген сияқты нәрсе болған еді. Және басын ұстап отыр. Мың бояулы қаладан
Алматыдан келдіңіздер, сыр елі, жыр елі, Қызылордадан келдіңіздер, біз сіздерге сәттілік тілейміз. 200-ден астам студент, 15 өңірден келген, 32 команда қатысатын дара бәйгесі осы 21 мамыр күні 20:50-де арнайы өздеріңізге эфирде ұсынылады. Міне, өздеріңізге сәттілік тілейміз, жобадан кейін де, жобада да біз сіздермен осындай қуанышты күндерде жолыға берейік. Ұлттарына қосылып болсын, қымбатты көрермен.